Тамақ үшін талас. Алматы облысы Қарасай ауданында кәсіпкерлер мектеп асханасы үшін арпа алысып жатыр. Бір қызығы балаларды тамақтандыруға қатысты тендер ойнатылып, жеңімпаздар белгілі болған. Сөйте тұра ескі қожайын босату жайлы бұйрықты елемей жұмысын заңсыз жалғастырып жатқан көрінеді. Ал тиісті құжаттарды көрсетіп талап қойған азаматтарға тіреуіміз мықты деп қысқа қайырыпты. Тіпті жауапты басқармалардың тісі батпайтын олғандай компания немесе қандай тіреу. Тараптар жанжалдасып жүргенде балалар аш қалмай ма? Сюжет көрейікші. Тартысқа түскен Толстой атындағы орта мектеп асханасы. Мұндағы 2000-нан аса баланы тамақпен қамту үшін өткізілген тендер нәтижесі былтыр қарашада шыққан. Соған сәйкес 10 жылдан бері қызмет көрсеткен компания бүгін орнын босатуы тиіс екен. Бірақ ескі қожайындар жаңа кәсіпкерге жауап бермек түгілі қоқан-лоқы көрсеткен көрінеді. Келісу бойынша жұма күні кіріп, одан кейін уборкамыз бар, оборудованиеміз бар, жаңағы ыдыс аяқ бар, тамақ бар, демекші продукты бәрін әкеп қойып, бүгін ертеңгісін уже басталу керек еді. Кіре алмадым. Интеллектуалды школа Назарбаевский, соның ништамыз деді ғой, соның асханаларының бәрі біздікі, сонда кіре алмайсыздар деді болды. Есесіне бұрынғытып түк болмағанда жұмысын жалғастырып жатыр. Заңдық жатын құшақтап келгендерді жолатпай қойғанында жоққа шығармады. Бұл уақытқа дейін еш шикіліксіз қызмет еттік деген компания өкілдері конкурсты сыртымыздан өткізді деп өкпелі. Сондықтан білім басқармасының үстінен арыз жазыпты. 30-шы наурызда білдік и официально ресми түрде бізге ешкім уведомление берген жоқ. Біздің ойлағанымызша ол конкурс заңсыз өткізілді. Сол шағымда біздің дәлелдейтін құжаттарымыз, біздің доводтарымыз бәрін жазып жіберіп қойдық. Артынша тіреуімізде сүйеуімізде жоқ деп ақталды. Ал тараптар түйінін шешуге келген білім басқармасының мамандары тендер жайлы мәлімет беру біздің міндетіміз емес деп отыр. Конкурстың талап ережесі басылым бетіне шығыпты. Ескерту біздің міндетімізге кірмейді. Білім басқармасының жаңағы конкурсты объявление берген кезде ресми жарғы газетіне берілген болатын, сол жақтан қарап, қатысу керек болатын. Қатыспағаннан кейін обжалованияға берген де жоқ. Сол себепті бұл бүгінгі таңда Ипа Есенбаева жұмысына кірісу керек. Сондай ақ жеке компанияның бұдан басқа тағы бір мектепте жұмысын заңсыз жалғастырып жатқаны белгілі болды. Ол Абай ауылындағы нөмірі бірінші білім мекемесі. Басқарма өкілдері мен полиция қызметкерлері онда да еріп барды. Дегенмен хаттама толтырудан басқа түк тындыра алмады. Жайлы орнынан жылжығысы жоқ қызметкерлерді қалдыру я қуып шығуды енді сот шешеді. Айзада Оразалы, Айдын Калуев, Евразия бірінші арнасы, Алматы облысынан.